Біз мына жерде Access оқушылары өздерінің бесінші, алтыншы сыныптарға өтіп жатқан ағылшын тілі сабағына қатысып көрейік. Hello. Good morning. Бұл жерде ағылшын тілінен оқушылар отыр екен. Good afternoon. Oh, good afternoon. Саламатсыз ба? Біз осы кішкентай өздеріңіздің жобаларыңыз туралы айтып берсеңіздер, қандай бұл, не мақсатта ұйымдастырып жатырсыздар? Біздің жобамыздың мақсаты 6-7 сынып аралығындағы оқушыларға ағылшын тілін үйрету болатын. Бүгін енді алғашқы сабағымызды бастап тұрмыз, толқыныс үстіндеміз. Ал енді сабағымыз әлі 7-8 аптадай созылады. Осында отырған мына оқушыларды ағылшын тілін жетік білмесе де, былай мықты білуге мындай бастапқы қадамдарын жасап Сіздің қараймыз, сіздерде еріктілеріңіз бар екен, иә? Сіздер қалай, сіздердің жұмыстарыңыз бұл жерде қандай? Сәлеметсіз бе! Біз бұл жерде яғни Жанеркенің қасында көмектесіп жүреміз, яғни бұл оқушыларға өзіміздің ағылшын тіліндегі өзінің алғашқы сабақтарын орындауға, сол ағылшын тілінің алғашқы фундаментін қалауға көмектесеміз. Сіздер шаршап қалмайсыздар ма? Қалай, ұнап жатыр ма сізге сабақ? Иә. Қалай жағынан, бір екі сөз айтып жібересіз ба? Әріптер жетеді жақсы. Тағы өзіңіздің бір қызығып жатырсыз ба? Иә. Тағы кім сөйлейтін бар ма, бір айтып жүретіндер, жалпы не болып жатқанын? Ұялмаңыз. Маған бүгінгі сабақ ұнап жатыр, өте қызық, жақсы үйретеді. Біз сандарды, әріптерді өттік. Онда сіздерге де сәттілік. Жақсы, сау болыңыздар. Goodbye. Жалпы қазір математика сабағын бесінші сыныптарға әр мектептерден жинап алып, өзіміз өтіп жатырық. Жалпы біздің математика сабағымыз енді басталды. Бірінші күні, жексенбі күні сағат 1-ден 4-5-ке дейін өтіп жатырық. Өте қызықты өтіп жатыр. Жастар, қазіргі осы бесінші сыныптардың оқушылардың барлығы өте мықты есеп берген, есептеріміздің барлығын шығарып жатыр. Жалпы сабағымыз жақсы өтіп жатыр.